Жаңаөзен қаласындағы қазақ газ өңдеу зауытында автоцистерна өртке оранып, 42 жастағы азамат көз жұмды. Куәгерлердің сөзінше өрт газ таситын көліктің резервуарынан толтыру кезінде шыққан. Құтқарушылар өртті 8 минутта өшіріп үлгергенімен төтенше жағдай бір адамның өлімімен аяқталды. Қайтыс болған жүргізушінің денесі толықтай күйіп қалған. Ал Маңғыстау облыстық ауруханасының мамандары жарылыстан тағы бір әйелдің зардап шеккенін айтады. Денесін жеңіл дәрежедегі күйік шалған оны алғашқы медициналық көмек көрсетілгеннен соң үйіне жіберіпті.